Бүгін мен сіздерге мына игромандардың арасында срыв деген нәрсе бар да. Сол туралы айтайын деп отырмын. Срыв дегеніміз игроман 2 ай, 6 ай, 1 жыл ойнамай жүреді, бірақ қайтадан ойынға келеді. Неге? Өйткені игромандардың барлығы иллюзиямен өмір сүреді да. Оймен жүреді да, ананың ішінде байып кететін сияқты болады, ананы ойлайды, мынаны ойлайды, сонымен. Мына шын өмірге қараса, шын өмірде проблема, қарыз, сосын олар осыдан қашады да, ана телефондарын өшіріп тастайды, ананың ішінде өзін өзі алдап отырады да, жаңағыдай осы ставканы қоямын, көтеріп аламын деп. Сосын игромандардың барлығының ойлайтыны, мен ставканы қоям, болды, өмірім күшті болып кетеді, жақсы өмір сүремін деп ойлайды да. На самом деле олай емес ол. Наоборот, ставканы сен қоясың, болды, ойыннан шығам деп шешім қабылдайсың, бүкіл проблеманың бәрі сол кезде басталады да. Өйткені бұл шын өмір. Сен кәдімгі осы өмірге тік көзқараспен қарап бастайсың да. И проблеманың бәрі осы жерде бар да. Мен айтпаймын жаңа ставка тігіп жүрген кезде проблема жоқ емес деп, бірақ олар ол жерде иллюзиямен өмір сүріп жатыр. Олар бір байып кететін сияқты. На самом деле ондай нәрсе жоқ қой. Келеді, жүреді, бүкіл проблема, ақша жетпейді, жаңа памперсіне жетпейді, баланың үйге тамаққа жетпейді. Сол жетпеген ақшаны сол ставкадан көтерем деп қайтадан барады да ол жігіттер. Былай айтқанда, осы өмірде болып жатқан проблеманың барлығын жаңағыдай ставкамен шешкісі келеді да. Қайтадан сол проблемаға барады. Сол үшін жігіттерге айтқым келетіні, сіздер ойламаңыздар, ставканы қойғаннан кейін менде бәрі 180 градусқа өзгереді деп. 180 градусқа өзгермейді өмірлеріңіз. Ол жай уже бүгіннен бастап өзгеріп келуі мүмкін, бірақ сразу ставканы қоясыздар, 1 жылдың ішінде өміріңіз күшті болып кетеді деген нәрсе емес. Өйткені сіздер 5 жыл, 10 жыл ойын ойнадыңыздар, соның последствиясын бір хотя бы 5 жыл ойнасаңыздар, 2,5 жыл сүру керексіздер да, последствиясын көру керексіздер. Өйткені әр нәрсенің өзінің төлемі бар ғой, Аллах тағала бәрін көріп отыр да, сіздердің бүлдірген нәрселеріңіз ба, сіздер соған хотя бы соның жартысын көру керексіздер да. Сол үшін сол 2,5-3 жыл сынаққа сынбай кәдімгідей өтіп кету керек та. Сосын уже сіздерде өзгеріс пайда болады. Бірақ мен уақыт өтіп жатыр, ойнамай жүрім деп емес, өмірлеріңізді өзгертуге тырысып, кішкене алға қарай талпыну керек. Себебін жасау керексіздер. Сол кезде Аллах тағала результатты береді сіздерге.